Ал, бастайық. Мен Нұргүл, осы Талғар қаласында тұрамын. Мен осы Ассан продукциясына келіп, мен үш продукцияны алып іштім. Біріншісі чудо трава, екіншісі паразит және витамин комплексін алдым да, соны іштім. 2 аптадан кейін менде өзімде өзгеріс пайда бола бастады. Көзім бұлыңғыр болып, және де көзімнің, кірпігінің үстінде үш тал аппақ сүйел сияқты бір зат шыққан. Оның не екенін өзім түсіне алмай жүргенмін. Осыны ішкеннен кейін екінші аптасында көзім қатты қызарып, сондай бір колить етіп, сондай ауырғандай болып жүрді. Сонымен, бір күндерінде бір қадалды. Қадалған кезде қолыммен массировать етіп отырып, көзімнің шет жағынан бір жіп сияқты, аппақ нитка сияқты бір нәрсе шықты. Ал сол шыққаннан кейін уже көзімдегі үстіндегі, кірпігімнің үстіндегі үш аппақ сүйел сияқты, ол өзінен өзі түсіп қалды. Және көзім жаусарағаны, көзімнің қатты ауырғаны сезінбеймін қазір. Мен бұл продукцияның барына өте қуаныштымын.